мен мынау Қытайдың жаңа Қазақстанға кіруінен бұдан әлденеше жылдар бұрын қорыққам. Өйткені 90-шы жылдар Қытайда бір кітап шықты. Қазақстан Республикасының жалпы жағдайы деген. Ол ондағы мәліметтерді мына біздегі арнайы қызмет орындары білмейтін шығар деймін. Өйткені қай жерде қанша мұнай, қай жерде қанша уран қоры, қанша волпрам, қаншама жаңағы түрлі органикалық жаңа химиялық, биологиялық түрлі жерасты, жерүсті байлықтарының орналасқан аймағы, картасы, қай облыста қанша, оның жаңа өндірілгені қанша, енді қорда тұрғаны қанша жөнінде берілген мәлімет деген сұмдық адам қорқады. Оның сол 95-ші жылдар болу керек, қазақша аударылып шықты. Қазақша аударылған ондағы мәліметтердің 1/3 ғана. Ал Қытай тілінде кітабын көрген жоқпын мен. Ол жаңа Қытайларға таратылды. Сосын екінші қорқатыным 2010 жылы Қытайдың бір сайтынан оқып жаған тұсадым. Ішкеріде бүкіл Қытайдың экономистері, саясаткерлері, жаңа дипломаттар, үлкен ғалымдар жиналған үлкен конференция өткізді. Конференцияның тақырыбы мынау сыймай жатқан 2 миллиард Қытайдың қаптаған қалың жұмысшылары бар ғой. Соны Орта Азия өңірлеріне, Орта Азиядағы мына мемлекеттерге қалай орналастыру, соның ішінде Қазақстан Республикасы мен Қырғызстан Республикасына қалай орналастыру жөнінде үлкен конференция өткізіп, Қытайдың атқарушы биліктеріне арнайы ұсыныстар жолданған. Бұл Қытайға жалға жер беру деген сөз Қытайдың саяси жақтан, және материалдық жақтан, және рухани жақтан бізді отарлауға деген Қытайдың үлкен жоспарына біз жер берсек, соған жол ашып бердік деген сөз. Қазір бұлай көзге білінбейді. 30 жылдан кейін, 50 жылдан кейін Қазақстан үшін осы қабылданған заң, осы істеп жатқан шаралар Қазақстан үшін үлкен қасіретке айналатынына мен оған көзім жетеді. Өйткені кезінде Малайзия, Сингапур қатарлы мемлекеттердің, мысалы Сингапурдың өзінің бұлай нақты мәліметте 75% Қытай жансанының. Ол нақты жаңа тіркеу не бойынша. Ал бұлай жаңағы басқа саяхат несі мен басқа бизнес жұмыстарымен жүрген Қытаймен есептесең, ол жерде 90%-ға жуық Қытай болып кетті деген сөз. Ал Сингапурдың премьер-министрі Қытай. Қараңыз, енді сонда Сингапурда қандай тәуелсіздік болады? 75% жаңағы нақты мәлімет бойынша 75%-ын Қытай құрап тұрса, премьер-министрі Қытай болса, уже Сингапурдың атқарушы билігіне Қытай келді деген сөз. Болды. Ары қарай Сингапурдың мен бөлек мемлекет болып тұратынына сенбеймін. Біз соның алдын алу үшін мына Қытайға жер беру жалға болсын кез келген сылтаумен ондай нелерге мына біздің мемлекеттік атқарушы билік, жоғарғы билік орындары өте сақтықпен қарап тыйым салу керек. Бұған қарсы болу керек. Қарсы болмайтын болса біз кейін ұрпақтарымызды, кейін ұлдарымызды, қыздарымызды Қытайға құл болмаса күн қубасына жығып береміз деген сөз. Оған мен 100% сенімдімін. Өйткені өзім Қытай Халық Республикасында туылғам. Бұлардың психологиясын жақсы білемін. Бұлар ешқашан соғыс ашпайды. Бұлардың жаулау саясаты біртіндеп жаулау, жұмыс қыса саясат.